Сәлеметсіздер ме? Эфирде кәсіби көзқарас айдары және оның жүргізушісі мен Әскер Бериев. Бүгін біздің қонағымыз Мөлдір Қанафина және тақырыбымыз биологиялық алуан түрлілік. Мөлдір ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Алтынбай уақытыңызды бөліп. Шынымен де бүгін әлемде сол табиғатқа деген көзқарас, бізді қоршаған ортаға деген көзқарас маңызды тақырыптардың бірі болып жатыр. Сіздің мына қорыңыз, баған айттық қой, биологиялық алуан түрлілік жайлы қандай жұмыстар жасап жатыр, қандай жобаларыңыз бар? Бүгінге дейін жасалған жобалар мен келешекке алдыңызға қойған жоспарларыңыз қандай? Рахмет сұрағыңызға. Ең алдымен осы жалпы биологиялық алуан түрлілік не екенін айтып өтіп кетейін. Ол осы Біріккен Ұлттар ұйымының 1992 жылғы конференциясында болған 192 мемлекет мүше болып қол қойған осы конвенция құжатымен айта кетсек, онда ол биологиялық алуан түрлілік ол жалпы жердегі тірі ағзалар, олардың өмір сүруі, олардың ерекшеліктері, генетикалық болсын, олардың осы тұрып жатқан, өмір сүріп жатқан жерлерінің ерекшеліктерін атап өтетін ғылымның бір саласы болып табылады. Биологиялық алуан түрлілік қазіргі жағдайда бір өте талқыға түсіп жатқан бір мәселе деп айта аламын. Себебі бізді осы қоршаған орта, біз өзіміз күнделікті өмір сүріп жатып, өзіміздің жұмысымызбен айналысып жатып, менің ойымша айналада осы қоршаған ортамызда не болып жатқанын кішкене өткізіп аламыз. Сондықтан осы биологиялық алуан түрлілікті сақтау, жалпы оның осы жамандауына қандай мәселелер, қандай зиян келтіретін айта өтсек, ол осы табиғат ресурстарын өте көп мөлшерде пайдалану, адамдардың табиғатты қорғау деген бір өздерінің ойларының аздығы болуы да бір үлкен септігін тигізеді, зиянын тигізеді. Сондықтан қазіргі таңда осы жаһандық айтады ғой, организациялар, мекемелердің ойынша биологиялық алуан түрлікті сақтаудың бірден бір көзі ол мысалы қорықтарды ашу деп айтады. Бірақ қазіргі таңда ең басты бір шешімі ол осындай бір қорды ашу. Сондықтан қазіргі таңда негізі Қазақстанда өте көп қорлар бар. Осы биологиялық алуан түрлікті болсын, жалпы адамдарға көмектесетін болсын, мемлекетке бағынбайтын өздерінің бір жеке бір қорлары ашылып жатыр. Сол енді биологиялық алуан түрлікке байланысты өзекті мәселелерді шешу үшін ең басты бір тетік ол осы қорларды ашу болып табылады. Оны жаһандық мекемелердің өзі де өз пікірлерін білдірді. Қазіргі таңда Қазақстанда өте көп сондай қорлар саны жетерлік, мемлекеттік емес қорлар. Соның бірі осы біздің қорымыз, биологиялық алуан түрлікті сақтау қоры. Айта кету керек, біздің қор басқа қорларға қарағанда грантты бере алатын қорлардың бірі болып табылады. Бірі десем де жалғыз қор болып табыламыз сол гранттарды беруге. Қазіргі таңда көп адамдар, көбіне осы жас балалар осы табиғатты қорғау үшін әртүрлі өздерінің жаңа идеяларын, жаңа жобаларын шығарып жатыр. Сол жобаларды іске асыру үшін біздің қор ең алдымен сол жобалармен танысып, көріп, алда қандай өзінің тиімділігін көрсетеді. Соның бәрін ескере отырып, сол кісілердің жобаларына осы гранттарды бөліп береді. Жалпы біздің қор Біріккен Ұлттар ұйымы және осы жаһандық экологиялық фондтың арқасында халықаралық дәрежеде жұмыс істеп жатқан адамдардың білімін, сол кісілердің жасап жатқан жұмыстарын көре отырып, өзіміздің қорда да адамдар сондай дәрежеге жетсін деп отырады. Қор биыл мысалы біз Қоқиқаз фестивалін өткізейін деп жатырмыз. Оған дейін мысалы айта өтіп кетейін, қандай ең басты біз жобаларды жасағанымыз. Оның ең бастысы
осы инфрақұрылымды жасау, осы биологиялық сақтауды алға қоя отырып, сол биологиялық сақтауды жүргізу үшін, жобаларды жасау үшін 44 грант бөлінген болатын. Сол 44 грантқа 2 миллиондай доллар, ақш доллар бөлінді. Сонымен қатар осы ауыл шаруашылығын дамыту үшін, су секторын дамыту үшін тағы да сондай үлкен көлемде қаражат бөлінді. Сонымен қатар өзіңіз білетін шығарсыз, мысалы киіктің саны өте азайып бара жатыр жылдан жылға. Себебі адамдар аңшылыққа шығады. Қыранды жоямыз, одан кейін оны қайтадан қалпына келтіру үшін пәленбай грант іздейміз. Иә, бірақ ол грантты мемлекет тарапынан әрине көмектер болады, бірақ менің ойымша осы қорымыздың да сол киікті сақтап қалуға мәселесін жасау үшін өзінің бір септігін тигізді деп ойлаймын. Себебі біз керекті жағдайларды жасап, соның бірі осы бөгет салу, яғни ол бөгеттің ең басты жұмысы, ол бөгет керекті мөлшерде су жинап, осы киіктердің сусынданатын орнына айналған. Менің ойымша оның өзі де бір үлкен көмек деп ойлаймын. Сонымен қатар адамдар мысалы білмейді ғой, сол аңшылық болып жатыр, ал жарайды деп олар ойлай береді де, бірақ сол кісілерге кішкене киік, егер мысалы кішкене өліп жатқанын, бір сондай мәселелерін көрсетіп жатсақ, менің ойымша адамдар ойланып қалады деп біздің қор сол киік жайлы бірнеше видеороликтер түсірді, адамдар арасында таратылды. Сонымен қатар осы ЮНЕСКО-да осы маңызы өте жоғары болып табылатын қорғалжын қорығында айта өтіп кетуге болады. Оның басты осы қоқиқаз құсы, құсын ала отырып, біз балалардың арасында фестиваль өткізуді жөн көрдік. Себебі балалар өсіп келе жатыр. Мысалы, ата-аналар түсіндіріп жатқанмен де, мектепте түсіндіріп жатқанмен, баланың өзі кішкене шығармашылығы арқылы өзі де түсінеді деп ойладық. Сондықтан осы фестиваль 9 және 19 жас аралығында өткізіледі. Биыл осы евразиялық группаның қаржылық көмегімен биыл 4-ші рет өткізіп жатыр. Бұл фестивальдің негізгі мақсаты осы жаңағындай жоғарыда айтып өткендей, балалардың арасында табиғатты аялау, табиғатты қорғау мәселесін көтеру. Биыл 6 номинацияны алдық. Оның осы сурет салу болсын, ағаштан мүсін, жалпы тағы да басқа заттардан, табиғи заттардан мүсін жасау. Сонымен қатар біз осы балалар қазір инновациялық, технологиялық заманда өсіп жатқандықтан, олар компьютерді 100%-ға білет деп ойлаймын. Сондықтан сол балаларға 3-5 минуттық қызықты бір анимация болсын, видеоролик болсын, тағы бір номинация соны деп алдық. Қазіргі таңда әлеуметтік желі өте жақсы дамыған, сол Инстаграм атты әлеуметтік желіде де жақсы номинацияны қойдық. Сонымен қатар соңғысы, жаңағы балалар, менің ойымша қазіргі таңдағы балалар бізден де өте жақсы бір ойлау қабілеті өте жақсы балалар өсіп келе жатыр. Сондықтан осы стартап идея, яғни осы биологиялық алуан түрлілікті, табиғатты аялау кезінде қандай бір стартап идеяны ойлап табатын, бір жобаларын өздері көрсетсін деп ойладық. Бұл фестиваль биыл Назарбаев интеллектуалды мектеп осы Астана қаласында физика-математика бағытында өткізілейін деп жатыр. 26-28 қазан аралығында, яғни келесі аптада, балалар өздерінің жаңағы шығармашылық жұмыстарын түкпір-түкпірден жіберіп жатыр. Атырау облысы, Атырау қаласы, Маңғыстау облысы, Шымкент, Алматы, яғни барлық қаладан балалар өздерінің шығармашылық жұмыстарын жіберіп жатыр. Сол енді ең басты мақсатымыз қорымыздың осы табиғатты аялап, өзіміз тұрып жатқан жерімізді ұмытпай, ешқандай аңшылыққа қатты берілмей, оларды тірі жан, сондықтан сол жануарларды аялап, қорғап, оларға керісінше демеу беріп, сондықтан оларға жақсы болса, менің ойымша біздің өміріміз де жақсы болады, сондықтан бәріміз бірге өмір сүрейік деп деген бір ой. Сондықтан балалар да соны ескереді деп ойлаймын, балалар қатысып,
өсе келе бір махаббат табиғатқа деген, отанға деген махаббаты болады деп сенімдеміз. Бүлдір ханым, әлеуметтік желіде бірнеше рет сол аңшылыққа байланысты сондай жақсы-жақсы пікірлер болды, таластар болды, бірақ осыдан бірнеше күн бұрын Барыстың қызыл кітаптан шыққанын жайлы естік, жақсы хабар келіп жатыр. Жалпы жұмыстарыңыз тамаша, қоғамға шынымен де хабардар ету керек табиғат деген не. Оларды бағана айтып өттіңіз ғой өзіңіз. Олардың да жаны бар, олардың да сезімі бар. Табиғатта алуан түрлі қаншама көп болса, ол тек қана бізге жеке емес, жалпы ғаламды қалатын болсақ, бүкіл әлемге жақсы дүние. Сол үшін бастаған тамаша бастамаларыңыз жемісін таба берсін. Табиғатымыз да келешекке жақсы бір түрде, жоғалмаған түрде жеткізейік. Сол үшін бастамаларыңызға тек қана жақсы жетістіктер, табыстар. Сізге де мына қиын жұмысыңызда жетістік тілеймін. Жалғастыра беріңіздер. Рахмет. Еске сала кетейін, эфирде болған Кәсіби көзқарас. Сау болыңыздар, амандықта жүздесейік.